Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нуарбек Жәлел. Ауа райының нашарлауына байланысты еліміздің 9 өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Елорда мен Ақмола, Алматы, Ақтөбе, Атырау, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан облыстарындағы республикалық және облыстық маңызы бар автожолдарда көлік қозғалысы шектелді. Қазгидромет мамандары алдағы күндері елдің барлық өңірінде күн райының қолайсыз болатынын хабарлады. Кей облыста қар жауып, көктайғақ болуы және жел күшеюі мүмкін. Сондықтан тұрғындарға аса қажет болмаса алыс жолға шықпауға және дауылды ескертулер туралы хабарландыруларға құлақ асуға кеңес береді. Қарағанды облысында эпидемиологиялық жағдайдың тұрақталуына байланысты 20 ақпаннан бастап бірқатар карантин талаптары жеңілдетіледі. Сенбіден бастап монша, аквапарк, спа салондары, жабық базарлар мен аумағы 2000 шаршы метрден асатын сауда ойын-сауық орталықтары және ірі дүкендердің жұмысына рұқсат берілді. Демалыс күндері қалааралық автобустардың жұмысы қайта жанданады. Банк, пошта, нотариус, ломбард, бизнес-орталық секілді нысандардың жұмысына ешқандай шектеу қойылмайды. Мешіттерде жамағатпен құлшылық жасауда халық саны 30%-тен аспауы керек. Театр, кітапхана, музей, кинотеатрларға да осындай талап қойылған. Дегенмен әлі де халықтың жиын тойлар өткізуіне рұқсат жоқ. Бильярд, боулинг, компьютер және түнгі клубтардың да есігі жабық. Күн жылып көктем келгенде Алматы тұрғындары көше мәселесін көтере бастайды. Әсіресе қала шетіндегі шағын аудандардың халқы батпаққа батып жұмысына жете алмай зар жылайды. Биыл алып шаһарда 500-ге жуық көше мен Думан ықшам ауданындағы 30 шақырым жол күрделі жөндеуден өтеді. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Уважаемому акиму микрорайона Алгабас за такую замечательную улицу. И туда грязь, и вон туда грязь. Вот в таких условиях у нас выглядит Алгабаш, квадрат Жана Круз. Микрорайон Казакфильм, улица Исиналиева. Яма вот такая после работ. До любимому шилы. Огромная яма. Бұл 21-ші ғасырдағы Алматы көшелерінің көрінісі. Көктемде көліктер батпаққа батып, жазда шаң аспанға шығып жататын шағын аудандардың сиқосындай. Биыл ғана емес, бұрыннан келе жатқан жол мәселесі жуық арада шешіле қояды дегенге сену қиын. Өйткені халыққа уәден үйіп төгумен келе жатқан шенеуніктер қашанда сөйлеуге шебер. Енді ауа райының қолайлығына байланысты асфальт төсеніш төсенетін болады алдағы уақытта. Одан бөлек 2 жылға дейін әр мердігердің өзінің кепілдік уақыты бар. Тағы да болған жағдайда олар келіп, қайта қалпына келтіріп отырады. Әкімдіктегілер танымал адамдар шу шығарған кезде ғана қозғала бастайтыны бесенеден белгілі. Біраз күн бұрын әнші Әділ Сламхан көлігімен батпаққа батып, әлеуметтік желіде үлкен әңгіме қозғаған еді. Сол әнші тұратын Тастыбұлақ ықшам ауданында тас төселіп, қызу жұмыстар басталып кетіпті. Әншінің де көңіл күйі керемет. Қалаға кірдік, жағдайымыз жаман емес. Суда бар, газда бар, барлығы жақсы. Енді сол қазір мына су менен кәріз құбырын тартқанға уақытша қиыншылық деп ойлаймыз. Бұйырса үкімет жерге қалдырмайтын шығар, бәрін жасап береді деген ойдамыз. Ой шұңқыры бар көшелер қала шетіндегі шағын аудандарда ғана емес, орталықта да бар. Әкімдік қызметкерлерінің айтуынша, ауа райының ылғалдылығынан және қар жауғанда себілетін тұздардың кесірінен қала жолдары жиі бұзылады екен. Ағымдағы жыл Алматы қаласы бойынша негізінен мына инженерлік желілер жүргізіліп біткен аудандар бойынша, оның ішінде 7 шағын аудан бар. Наурызбай ауданында Құрамыз, Түрксіб ауданында Нұршашқан, Әлмерек, Қайрат, Алат ауданында Самғау, Шаңырақбес, Өжет шағын аудандарында 317 көшеге жол құрылысы басталатын болады. Биыл шеткі аудандардан бөлек қала орталығындағы 190 көшеге жөндеу жұмыстары жүргізіледі екен. Ал осы жол құрылысына қала бюджетінен қанша қаражат бөлінеді деген сауалымызға әкімдік өкілдері жауап берген жоқ. Жандос Айтбайұлы, Кенже Амыраев, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматыдан. Шымкент іргесіндегі ынтымақ шағын ауданының тұрғындары таза ауыз суды құдықтан тасып ішіп, батпақ жолмен жүреді. Осылай деп арнамызға шағымданған халық көгілдір отынның сапасына қатысты да наразылықтарын жеткізді. Шаһар маңында өркениеттен тыс қалдық деп ашынған жұрттың жанайқайын тілшіміз Нұрбек Байбосын тыңдап қайтты. Ынтымақта 5 жылдан бері күн кешіп келе жатқан Ерлан Ахметжан күн сайын көршісінің құдығынан су ішеді. Миллионды шаһар мегаполисте тұрсақ та мына көрген күніміз осы дейді ол. Мұнда су құбыры мүлдем жоқ, ал ауыз судың сапасы айтпаса да түсінікті. Қаланың ортасында тұрғанымыз білінбейді бізге ешқандай.
ауылды жерде жағдай жасалған, бізден артық жасалған. Біз, хотя біз мегаполис Шымкентпіз. Ондай жағдай бізге қарастырмаған. 2020, иә. Ішін қарасаңыз, мұсырлар шығады ішінде. Стандартқа сай емес суымыз. Мына маңды тұрғындар күнделікті қатынайтын жол етіп алған. Себебі бұл үлкен көшеге алып шығатын жалғыз аяқ жол. Ауа райы бұзылып, қар жаңбыр болғанда бұл жердің миы шығып жүруі мүмкін болмайды дейді халық. Жол азабын жүрген білер демекші, Жәудір секілді қалаға қатынап оқитын оқушылар мұнда жеткілікті. Себебі жақын маңда мектеп жоқ. Ал күн суытып жер лай батпаққа айналса, білім іздеуге де мүмкіндік болмайды дейді ол. Жаңбыр жауған кезде или қысты күні машиналарды өте алмаймыз. Және де машиналар қадалып қалады, және аяқтарымыз лай болады, мектепке барамыз дегенше. Мектепке бару өте қиын болады. Мен жерде жол жоқ. Ол жерден жауапсыз жолды. Мынау менің жерім өтпесін деп. Оны аштық бола барым жауып жалын жүріп. Сондай мәселе. Екінші мәселе газ. Қалай ноябрь айы түседі, бізде айқай шу. Мемлекет газ келіп тұр олар жағында. Оны не қоспайтын білмеймін. Халық өздері жол етіп алған аумақ Әбдіқадыр Жораевтың меншігіндегі жері көрінеді. Ол да осы елді мекеннің тұрғыны. Көршілеріне көңіл қаласа жолды ашып, кей кездері көшені бекітіп тастайтын жасырын емес дейді ол. Маған жол жауып өмді, сөйтіп жаңағы жол жаппаңыз, мұн жерді жаңағы жөндеп алайық, оның кейін өтеміз деді. Соның кейін жол жабылған жоқ, қайтып ашылып жет, адамдар қайтадан осы жерден өте берді, ана жерде шөп басып, неғып кетті. Енді бірақ жер сіздікі. Жер мен. Алдағы уақытта ол жерде жол болмайды. Жоқ, ол жер негізі жолдың орны ма әлде? Жоқ, ештеңенің орны емес пока. Мұндағы таза ауыз су, жол, көгілдір оты мен қоғамдық көлік жайы қалаға қарасты Абай ауданы әкімдігіне жақсы таныс. Қордаланған коммуналдық мәселе биыл ретімен шешімін табады дейді халықпен жүздескен аудан басшысы Бұхарбай Парманов. Қаржының бәрі бөлінген. Бірде 9 миллиард қаржы бөлінді. Биыл ынтымақ 2 батыс бөлігі ынтымақтың өзі 100% ауыз сумен қамтамасыз етіледі. Биыл газдың мәселелері қазір жобалық сметалық құжаттары дайындалып жатыр. Оның барлығы 22 жылғы өтпелі болады. Абай ауданында 44 шақырым жерінде топырақ жолдар, мынанда тас жолдар. Осылардың барлығына қазір қаржы бөлініп жатыр транспорт басқармасы арқылы. Биыл енді осы жақын арада осы сәуір айына дейін жолдардың бәрін шағал төсейміз. Міне қыстың соңғы айда аяқталуға жақын. Әкімдік уәде еткен көктемде келер. Ал халыққа тек қазір әліптің артын бағып күту ғана қажет. Нұрбек Байбосын, Нұрмаханбек Мұратов, хабар 24, Шымкенттен. Батыс Қазақстан облысында соңғы тәулікте 600-ден аса жолда жүру ережесін бұзу дерегі тіркелген. Ережені ескермейтіндердің көбі жылдамдықты асыру мен көлікті мас күйінде жүргізгендер. Жыл басынан бері облыс жолдарында 25 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 7 адам көз жұмған. Бұл алаңдарлық жағдай дейді жол сақшылары. Зейнеткер Игорь Камнев қалада машина жүргізу оңай емес деген пікірде. Жан жақтан әкелінген көне көлік көбейді. Оның үстіне жылдамдыққа әуес жастарда жолды жиі кескестейді екен. Жаңа ғана терезесіне тас тиіп жарық пайда болыпты. Полицияда 7 жастағы жүргізушіні сол себептен тоқтатқан. Қария бұл жолы ескертумен құтылды. Тездетіп терезесін ауыстырмаса келесі де айыппұл төлейді. Рейд барысында мемлекеттік нөмірі көрінбейтін көліктерде тоқтатылды. Ауа райы жиі құбылған соң темір тұлпардың тезгірлейтіні рас. Дегенмен нөмірді тазартып тұрмаса болмайды екен. Ал мына Мерседес айып тұрағына қойылатын болды. Өйткені қымбат көлікті тақымдаған жүргізушінің сақтандыру полисі болмай шықты. Кейбір жүргізушілерде 3-4 көлік болуы мүмкін. Ал қазір қалада шет мемлекеттерден әкелінген машиналар көбейді. Оларды жүргізу үшін сақтандыру полисі талап етіледі. Досының, ағасының немесе әпкесінің көлігін жүргізу үшін құжаттары дұрыс болуы керек. Жаңағы Мерседестің иесі де досының көлігін айдап жүр екен. Енді оған әкімшілік хаттама толтырылады. Көлікті айып тұрағынан тек иесі ғана алып кете алады. Жедел алдын алу шарасы басталған алғашқы тәулікте 600-ден аса әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Соның ішінде жол қозғалысына ең қауіптісі көлік құралын мас күйде басқару дейді полицейлер. Арасында есірткіге елтігендер де кездесіпті. Мысалы, BMW көлігін дізгіндеген мына азамат Орал Саратов тас жолында келе жатқан бетте ұсталыпты. Құжаттарын тексеру барысында ол адамның есірткіге құмартқылығын байқап, наркологиялық диспансерге жеткізді. Кейін бұл жерде дәрігер есірткі масан күйінде көлік құралын басқарды деген диагноз қойылды. 2-3 немесе
сондай фактилер анықталып тұрады күнделікті. Жүргізушілердің көбі қауіпсіздік белбеуін тақпайды. Рөлде келе жатып, ұялы телефонмен сөйлесетіндер аз емес. Сонымен бірге көлікке қосымша құрал жабдықтар орнату тәртібі де жиі бұзылады екен. Жалпы жол ережесін бұзу фактілерін анықтауда бейнебақылау камераларының көмегі орасан дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24. Бірінші наурызда Армениядан әкелінген автомобильдерді тіркеу мерзімі аяқталады. Алайда темір тұлпар иелері әлі де қазақстандық нөмірді алмаған. Себебі жүргізушілер тиісті талапты орындағанмен заң әлі жетілдірілмеген деген пікір бар. Армениядан келген көліктердің нөмірін жергіліктіге ауыстырудың екі жолы бар. Егер автокөлік зауыттан сол жақ рөлмен шықса, мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына барып, 12 000 теңге төлейсіз. Сол кезде сізге қазақстандық сары нөмірді береді. Яғни ел аумағында емін еркін жүре аласыз. Бірақ темір тұлпарды сатуға мүмкіндік жоқ. Егер рөлі оңнан солға ауысқан болса, онда жағдай қиын. Өйткені ондай автокөліктердің ақауы көп. Оны тіркеуге қоятын талапта қатаң. Это, на мой взгляд, категорически недопустимо. Менің ойымша, оң жақ рөлді немесе рөлі теріс жаққа ауыстырылған көліктері өте қауіпті. Сондай-ақ, армян көліктерінің иелері міндетті тіркеулері жоқ болғандықтан жолда ойына келгендерін істеуі мүмкін. Осы ретте заңды қатаңдату шарасы дұрыс деп ойлаймын. Әрине, заң барлығына ортақ. Дегенмен мұны құлаққа ілмей жүргендер де кездеседі. Бар болғаны ұлттық сараптама және сертификаттау орталығында заңдастырылуы тиіс. Яғни көлік техникалық регламенттің талаптарына сай болуы керек. Автокөлік иелері тұрақты тәртіпте тіркеп, кедендік баж бен утилизациялық соманы төлеуі қажет. Алайда оң жақ рөлді көлігіңіз болса, бұл талаптарды орындау қиынға түседі. Шетелдік көлік иелері бұл талаптарға қарсылық білдіріп отыр. Өйткені Армениядан арзан бағаға әкелген автокөлікті сатуға да мүмкіндік жоқ. Бұл машинаны мен өзімнің адал еңбегіме заңды түрде Армения Республикасынан сатып алынған көлік. Мен өткені Қазақстанда осындай сападағы көлікті осы сумаға ешқай жерде таба алмаймын. Өткені автосалондарда барлығы кредитпен беріледі, оған қаражат жеткіліксіз. Кейін шығарған постановлениенің бәрі заңсыз. Бірінші наурыздан кейін не болатыны беймәлім. Темір тұлпар иелеріне айыппұл салына ма, жоқ па, ол да әлі белгісіз. Бұл сауалмен Ішкі істер министрлігіне жүгіндік. Әзірге жауап жоқ. Наргиз Бекмағанбетова, Марат Диханбаев, хабар 24. Ақтөбеде қаланы су және жылумен қамтамасыз ететін кәсіпорынға қатысты іс қозғалды. Бұған Алпауыт мекеменің қызмет ақысымен келіспеген тұтынушылардың шағымы себеп болған. Табиғи монополияларды реттеу департаментінің мамандары акционерлік қоғамда жоспардан тыс тексеру жұмыстарын жүргізіп, кемшілік танытады. Су және жылумен қамту бағдарламалары біріктірілген кезде техникалық ақау болған. Салдарынан 17 мыңнан астам тұтынушының 90 айы үшін төлеуі тиіс ақысы дұрыс есептелмеген. Департамент пен Ақтөбе су энерджи групп акционерлік қоғамына қатысты әкімшілік іс қозғалды қазіргі таңда. Сонымен қатар заң бұзушылық арқылы түскен негізсіз кірісті қайтару туралы нұсқамасы қолдарына берілген болатын. Бұл нұсқама тез арада қайтарылу керек деген талаппен берілген болатын. Барлық жаңа 17500 тұтынушыды алғанда жалпы сомасы шаққанда 210 мың теңге. Жұмыстар қазіргі атқарылып, қайта есептеу жүргізіліп жатыр. Осы ақпан айын жапқан кезде, яғни тұтынушылар наурыз айының түбіртектерінде ол қайта есептеуді сумасын бәрін көреді. Қарағанды облысында 2540 адам үй кезегінде заңсыз тұрған. Олардың барлығы нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған баспаналардан пәтер алуға дәмеледі. Прокурорлар тексерісінен соң түгелі тізімнен сызылды. Нәтижесінде баспана кезегі жылжып, нағыз мұқтаж 89 жанұя үй алды және 110 адам жалдамалы пәтерге қол жеткізді. Бұған қоса заңсыз жолмен берілген 13 пәтер мемлекетке қайтарылған. 13 пәтер босатылып, бүгін күнде оның 8-іне шын мәнісінде мұқтаж адамдар орналастырылды. Нұрлы жер бағдарламасын жүзеге асыру барысында заңсыз тұрғын үй пәтерлерін бөлу, тұрғын үй жағдайын жақсартуға жатпайтын тұлғаларды кезекке қою және де мемлекеттік сатып алу шарттарына өзгерістер енгізу және осыған ұқсас жүздеген бұзушылықтар анықталды. Алматылық ұстаз Ұлан Үсенов химия пәнін ерекше әдіспен оқытады.
жапондық аниме кейіпкерлермен түсірген бейне роликтеріне балалар мен атаналар бірден қызығушылық танытып, тиктоктағы оқырмандары 1,5 айда 200 мыңға жеткен. Ерекше әдістің сыры неде? Тілшіміз тарқатсын. 28 жастағы Олан Үсенов 6 жылдан бері мектепте химия пәнінен сабақ береді. Екінің бірінің тісі батып, түсіне алмайтын пәнді тез оғындыру әдісі туралы бұрыннан ойлап жүріпті. Соңында балалардың сүйіп көретін жапондық танымал Наруто мультфильмінің желісін пайдаланып, бейне роликтер түсіріп, TikTok желісіне жүктей бастаған. Көп сөзден гөрі нақты мысалмен түсіндіретін тәсілі аз уақытта көптің қолдауына ие болыпты. Құрамның өзгеруіне әкелетін түрлі химиялық реакциялар бар. Нарутода сондай кейіпкер бар. Өзінің бірнеше образдарды шығара алады. Солай көбейеді. Былайша айтқанда ол жалғыз болды. Басқа образдар оның ішінде болады. Химияда үлкен заттардың майда заттарға бөлінетіні бар. Бұл ыдырау реакциясы деп аталады. Химия мен анимені осылай қатар алып түсіндіруге болады. Химиялық заңдылықтар балалардың қабылдауына оңай болу үшін Ұлан рэп жанрында қолданады. Сөздерін де өз жазады. Рэппен түсіндірілген алғашқы бейне сабағын 1 миллион адам тамашалаған. Жаңа әдіс арқылы химияға бет бұрған оқушыларымның қатары артты, дейді ол. Добавь функциональную группу СО, и ты получишь альдегиды или кетоны. Әлеуметтік желедегі көрермендердің 99% жақсы пікір білдірді. Балалар химияны енді түсінгендерін жазып жатты. Әрине, химияны толықтай видеомен түсіндіруге тырыспаймын. Бұл болашақтың еншісінде. Оланның қазір химия пәнін түсіндіретін 30-ға жуық бейнеролигі бар. Әлеуметтік желіні жеңіл дүние деп қарайтындар бар. Шын мәнінде бір бейнероликті түсіріп, оны монтаждауға 4 сағат уақыт кетеді, дейді жаңашыл ұстаз. Гүлжан Көленқызы, Мұхит Қодықбаев, хабар 24, Алматы. Ақтау іргесіндегі дзю мекемесінде кәсіп өрлеп тұр. Абақтыда аяқ және сырт киім тігетін, ағаш пен темірден түрлі бұйым шығаратын 5 өндіріс орны бар. Биыл түрмеде ойыншық жасайтын шағын цех жұмысын бастады. Сотталған азаматтар тапсырыстың көлеміне қарай айына 15-тен 90 мың теңгеге дейін жалақы алады. Темір тордың арғы бетінде тірлік жайын тілшіміз баяндайды. Шанақтардың бәрі желімденіп дайын тұр бұйыртса. Енді мұның мына бет қақпағын жабамыз. Қыз жасауына арналған ыдыс аяқтары мен домбыра жасалатын цехта 25 жазасын өтеуші еңбек етеді. Айтуларынша қазақша ет салынатын табақ пен қымыз шұбат құйылатын зеренге тапсырыс күн сайын түседі. Олар айына кемі 100 ағаш ыдыс және 30-ға жуық ұлттық музыкалық аспап әзірлейді. Қолөнерге бейім бар адамға мұнда жұмыс табылады. Осы өндірістік цехтің бас маманымын. Мен де өзім осы жерден үйрендім. Адам жинап, жаңадан келіп жатқан балдар бар, құр жүргенше, осы үйренсін. Етін сыртқа шыққанда да бұл да талап қой, олай 3 күн 4 күн испытание болады ғой, олай қараймын оның жұмысы қалай алып барады ма, алып бармай ма, егер алып бармайтын болса айтамыз. Осы түрмедегі 32 адам коронавируспен күреске жұмылған медицина қызметкерлеріне 40 мың дана қорғаныш костюм тігіп берген үшін аймақ әкімдігінен алғыс хатталған. Жазасын өтеушілерге айлық төлеп отырған кәсіпкерлер өндіріске қажет шикізатты Алматы, Шымкент және Тараздан алдыртып осында жеткізеді. Кейін дайын өнімдерді алып кетіп тапсырыс берушілерге апарып береді. Мәселен, мына цехта темірден отырғыштар, ойын алаңдары мен әлпеншектер жасалады. Табысы кем үйлер болады ғой, балдары көп мысалға. Сол үйлерге біздер качели ғой жасап, біраз үйлердің алғысын алдық. Жеке кәсіпкерлер, ресторан, кафе, жергілікті емес, даже басқа облыстардан да бізге тапсырыстар көп қазір. ГМ 72-6 дзюй мекемесінде 1000-ға жоқ сотталушы өз жазасын өтеп жатыр. Соның 100-ден астамы тұрақты жұмыспен қамтылған. Алатын айлығының бір бөлігін жақындарына жіберіп, қалғанын сотпен белгіленген материалдық шығындарын өтеуге жұмсап келеді. Жазасын өтеушілердің қолынан шыққан темір және ағаш бұйымдар дәл осы жерде сақталады. Қазір мұнда 100 дана темір сейф тұр. Олар таяу күндері Атырау облысына жіберіледі. Сондай-ақ, биылдан бастап бұл жерде қазақтың ұлттық бесігі де жасала бастады. Сотталған азаматтар айына ең кемі 50 тапсырыстан орындап отыр. Түрме басшылығы алдағы уақытта тағы 3 өндіріс орнын ашуды көздеп отыр. Мұнда кәсіпорын ашуға ниетті бизнес өкілдерімен келіссөздер әлі де болса жалғасып жатыр. Тараптар ортақ келісімге келсе, таяу жылдары 500-дей сотталушы жұмысқа тұрады деп күтілуде. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Ақтау, хабар 24. Қостанай облысындағы жеке секторларда өрт жиілеген. Жыл басынан бері пеш және газбен жылынатын баспаналарда 104 өрт оқиғасы тіркелген. Бұл былтырғы кезеңмен салыстырғанда 16%-ке көп. Тілсіз жау көбінесе пешті дұрыс қолданбаудың және мұржалардың бітеліп қалуынан шығады. Қайғылы жағдайлардың алдын алу мақсатында құтқарушылар үйді аралап,
құрылғылардың жарандылығын тексерді. Тұрмыс жағдай төмен жанұяларға улы газды анықтайтын дабыл құралы орнатылды. Былтыр облыста 6 адам иіс тиіп көз жұмған. С начала отопительного периода на территории. Жылыту маусымы басталғалы облыс аумағында 783 датчик орнатылды. Бұл ретте демеушілер көмегін аямай жатыр. Басымдық әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға беріледі. Қазірдің өзінде бір күнде 10 шақты үйді аралап, дабылдағыштармен қамтып жатырмыз. Оның қалай істейтінін көрсетіп үйретеміз, қауіпсіздік ережелерін түсіндіреміз, пештің ақауын тексеріп, мұржаларды тазартамыз. Алатауда көшкін қауіп арта түсті. Жыл сайын осы мезгілде күн жылып таудағы қар ери бастайды. Қазселден қорғау мекемесі бұл жалпы ахуалды Қазақстанның география және су қауіпсіздігі институтының ғалымдарымен бірге көріп қайтты. Іле Алатауындағы қар көшкіні наурыз айының аяғына дейін жүруі ықтимал. Таудың биік сілемдері мен шыңғыздарындағы қардың қалыңдығын, көшкін болу қаупін текті көшақпен ғана көруге болады. Қазселден қорғау мекемесінің мамандары мен география институтының ғалымдары 4 сағатқа жоқ уақыт қаскелең мен түрген өзен аралығындағы аумақты шарлады. Осы аралықта шаңғы тебетін кешендер, туристік нысандар мен елді мекендер жиі шоғырланған. Қар көшкіні қауіптілігі таулы аудандарда сақталады. Осыған байланысты қала тұрғындары мен демалушыларды таулы бөктерлерге шыққан кезде сақтық шараларын сақтауды ескертеміз. Қазір таудағы қардың қалыңдығы 40-70 сантиметр аралығында. Бұл жылдағы қалыпты жағдай саналғанымен көшкін кезілген сәтте болады. Бұл орайда Қазақстанның география ғылыми зерттеу институты қар көшкіні бюллетенін шығаруды қолға алды. Швейцариялық тәжірибеге сүйеніп жасалған бюллетенде адам жиі баратын жерлердегі қар көшкіні туралы ақпарат көрсетіледі. Тауда көшкін жүру қаупі әлі де жоғары. Қар қалың, үнемі бұрқасын болғандықтан көшкін жиі болып жатқанын байқадық. Биыл қазселден қорғау мекемесі 46 рет профилактикалық қар көшкінін жасады. Десе де ақпан айының басында тауда 31 рет көшкін жүрді. Бірақ солардың барлығы елді мекендерден алыс, қауіпсіз аймақтарда болды. Жалпы күн сайын таудағы гидрометеорологиялық ахуал 59 стационарлық бекет арқылы бақыланады. Алмас Сыдуақас, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматы облысынан. Таяу шығыста табиғат тосын мінез танытты. Иорданияда қар жауып күшті жел тұрған. Салдарынан білім беру мекемелер жабылды. Коронавирусқа қарсы вакциналау науқаны да уақытша тоқтатылды. Бірнеше әуе сапары кейінге шегерілген. Ауа райының қолайсыздығына байланысты премьер-министр бүгін демалыс деп жариялады. Синоптиктер ел астанасы Амманда әлі қар жауатын болжап отыр. Бірақ оған қамығып жатқан тұрғындар жоқ. Көшеде балалармен бірге қар атысып жүргендер көп. Бізде қардың жаумағанына 5-6 жыл болып десем өтірік айтпаған болармын. Оны көп күттік. Қуанышымызда шек жоқ. Таңертеңнен бері сыртта жүрміз. Көрші Сирияда да қар жауды. Салдарынан көлік қатынас қиындаған. Ел астанасы Дамаскта студенттердің емтихандары кейінге шегерілді. Синоптиктердің болжамы көңіл көншітпейді. Олар алдағы күндері шаһарда қар басылмайтынын айтады. Наурыз айының 19 мен 21 аралығында Черногория астанасы Подгорица қаласында ганболдан Токио олимпиадасына іріктеу турнир өтеді. Бұл жарысқа Қазақстан қыздар құрамасы да қатысады. Қарсыластардың осалы жоқ, барлығы Еуропаның еңселі құрамалары. Олимпиада чемпионы Норвегия мен Еуропа біріншілігінің жүлдегері Румыния және алаң иелері Черногорияның олимпиада жолдамасынан дәмесі бар. 4 құрама 2 жолдаманы сарапқа салады. Марина Пикалова жаттықтыратын Қазақстан қол добы шеберлері Алматыдағы достық спорт кешенінде соңғы дайындықтарын пысықтауда. Қазір ұлттық құрама сапына көптеген жас ойыншылар шақыртылған. Осы 2021 жылдан осы екінші оқу жаттығу жиынды өткізіп бара жатырмыз. Тағы да жоспарлаған тағы келесі айда бір 14 күндік оқу жаттығу жиыны бар. Осы сбордан біткеннен кейін, Құдай қаласа, уже Черногорияға сапарға шығамыз. Осы құрама команданың мүшелерінен жаңарту бойынша жүйелі жұмыс жүргізіліп жатыр. Енді келесі жылда бізде Азия ойындары, оған енді кішкене жаңарту жасап жүрміз біз составтарын. Айтар ақпарыңыз осымен тәмәм, амандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.